Армысыз көрермен, эфирде Алатау ақпараты, студияда Шолпан Маратқызы. Ата-аналарды педагогикалық қолдау, мектеп пен отбасының әрекеттесуі бүгін Алматы қаласында айтулы тақырыпқа арналған басқосу шарасы орын алды. Онда ұлттық құндылықтарға бағытталған маңызды мәселелер талқыланды. Семинардың мақсаты еліміздегі отбасылық тәрбие мазмұндағы ұлттық құндылықтар мәселесін өмірде қолданудың мәні мен маңызын ашу, өмірлік жағдаяттарды шешудің ұлттық ерекшеліктерін қарастыру және оны көпшілік пікірлермен пайымдау. Оқу-ағарту министрлігінің ата-аналарды педагогикалық қолдау бағдарламасы бойынша жүргізілген жұмыстармен тәжірибе алмасу. Ата-аналарды педагогикалық қолдау орталығының міндеттері балалардың әл-ауқатын қамтамасыз ету үшін ата-аналардың педагогикалық мәдениетін психологиялық, педагогикалық және әлеуметтік құзыреттілігімен дамытуға бағытталған ата-аналармен жүйелі педагогикалық қолдау көрсетуді ұйымдастыру. Осы педагогикалық орталықтың әдістемелік нұсқаулығын қолдана отыра мектебімізде өтіліп жатқан шаралардың барлықтары да қыркүйек айынан бастап қолға алынған. Әр ата-ана, әр оқушы, әр мұғалім, әр сынып жетекшісі өзара бірлесіп мектеп әкімшілігімен тығыз байланыста жұмыс атқарып жатырмыз. Өскелең жас ұрпақты рухани адамгершілік қасиетке баулу, тәрбиелеу барлық кезеңде өзекті. Біздің келешегіміз жас ұрпақ, ал ұрпақ тәрбиесі адамзаттың мәңгілік тақырыбы. Жастардың телефонға телмірген заманда оларға сапалы білім, саналы тәрбие беру ауадай қажет. Оқу-ағарту министрлігі жүргізіп отырған бағдарлама ата-аналар мен ұстаздардың қарым-қатынасын жақсарту, ортақ ымырада күш біріктіру болып табылады. Семинар барысында Даналық мектебі клубының аталар мектебі, әжелер мектебі, ағалар мектебі және жеңгелер мектебінің жұмыстарын дәріптеуге ерекше көңіл бөлінді. Ата-ана ретінде мен де қатыстым. Семинардың шеңберінде көптеген іс-шаралар жасалды. Психологиялық тұрғыда, педагогиялық тұрғыда, әлеуметтік тұрғыда әртүрлі сұрақтар қамтылды. Ата-аналарға бала тәрбиесінде қандай іс-әрекеттер жасау керек, мектеппен тығыз байланыс орнату мәселелері барлығы қамтылды. Ағалар тобы, әжелер тобы, жеңгелер тобы, аталар тобы деген сияқты жұмыс топтары құрылып, балалармен тығыз жұмыс жасады. Балалар сол өздерінің үлкен буын өкілдерінен өздеріне көп үлгі өнеге алды.